Ақтауда Каспий теңізінің жағалауы толық абаттандырылуы мүмкін. Онымен түрік компаниясы айналыспақ. Олар қазір жоба әзірлеп жатыр дейді Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев елордада өткен брифингте. Әкімнің сөзінше, аймаққа қыдырып барушылардың қатары жыл санап көбейіп келеді. Мәселен, былтыр өлкеге 130 мың турист барса, биыл олардың қатары 180 мыңға жеткен, алайда олардың тек 16 мыңы ғана шетелдіктер. Сондықтан Ақтауды әлемге таныту үшін жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтады. Одан қалды, туризмнің экономикадағы жалпы үлесі де мардымсыз. Әкімнің айтуынша, 2025 жылға дейін аймақта 13 демалыс орны салынады. Әлі де біздің облысты танымайтын адамдар елдер бар. Сондықтан өз баяндауымда айтқан үкімет басшысының қатысуымен халықаралық форум болды деп, ол жерге Қазақстанда тіркелген елшіліктердің 25 елшісі қатысты ол жерге. Сол форумнан кейін олар Бозжыраға барды, біздің Бекет атаға барды. Сол керемет жерлерді көргеннен кейін сендерде осындай жерлер бар екен, біз барып өз азаматтарымызға айтамыз деген әңгімелерді айтты. Біз тек соларға айтады екен демей, өзімізді осындай маркетингтік жұмыстар жүргізіп жатырмыз.